Баспанаға зәру 1100 жас отбасы арасынан іріктелген 216 үміткердің бағы жанды. Енді олардың төлем қабілеттілігін Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының облыстық филиалы жіті тексереді. Бұл сыннан сүрінбей өтсе пәтер кілтіне қол жеткізеді. Қала әкімінің орынбасары Қуантхан Әлімов бүгін қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша жүзеге асырылған шаралардың айқындылығын жария етті. Тұрғын үйдің берілуін бақылауға алатын комиссия мүшелерінің басын қосты. Үміткерлердің құжаты 30 күн бойы жан-жақты тексерілген. Совещание комиссии было у нас определено дата и место. Ең жоғарғы 145 балға қол жеткізген отбасында 4 баласы бар. Ерлі-зайыптылардың отбасын құрғанына 7 жыл. Бұл да ескерілді. Әр жылға 3 балдан қостық. Ал ең төменгі балдық көрсеткіш алған жас отбасының әлі баласы жоқ. Бірге тұрғанына небәрі 2 жыл. Осылайша әр пәтер иесінің мүмкіндіктерін отбасылық жағдайын ескердік. Мүгедек жандар үшін де бал қосылды. Құжат тексеру барысында сәйкес балға жеткен жанұялар тіркелу мерзіміне байланысты алға шығарылған. Жанаргүл Дүйсекенованың айтуынша, аты жөні тегі, бірақ түбіліктерде болып үміткерлердің арасында. Қателік жібермес үшін бұл шаңырақ иелерінің құжатын комиссия мүшелері егжей-тегжейлі қараған. Мына іріктелген 216 үміткерге алдағы күні жолдама берсек деген ұсыныс түсіріп отырмыз. Себебі алда банк тексеру керек. Талапқа сай шаңырақтың кірісі 46,000 теңгеден төмен болмау керек. Өкінішке орай екі үміткердің құжаты кейін қайтарылды. Алғашқысы жұмыс орнынан берген анықтамада еңбекақысы 50,000 теңге деп көрсеткен. Салық зейнетақыға ұстайтын жарналарын көрсетпеген. Ал екіншісінде ерлі-зайыптылардың бірінің жасы 29-ға толып кеткен. Нұрақтөбе ықшамауданынан пәтерге қол жеткізетін жас отбасылар 8 жыл бойы пәтер ақысының 50% банкке жинауы керек. Пәтер үшін жалға ақы төлемейді. Коммуналдық төлемдерді ғана өтеп тұруға міндетті. Іріктелген 216 үміткердің тізімі қала әкімдігі сайтында және жергілікті басылымдар бетінде жарияланады. Әлия Басқараева, Жасан Жұбай, Тәулік.